Ауыр атлетикадан Лондон Олимпиадасының чемпионы Светлана Подобедова Алматыда өтетін әлем чемпионатына жарақатына байланысты қатыспайды. Ұлттық құраманың бас бапкері Алексей Нидің айтуынша, Светлана алтын жүлдеге үміткерлер қатарында болатын. Дәрігерлер оның қалпына келуіне бір айға жуық уақыт керектігін айтады. Енді әлем чемпионатында Светлана Подобедованың орнына Анна Нұрмұхамбетова шығады. Айта кетейін, ауыр атлетикадан әлем чемпионаты қарашаның 8 мен 16 аралығында Алматыда өтеді. Бұл сында ел намысын 19 спортшы қорғайды.